Қазақстанда азаматтық біртектілік айтарлықтай қалыптасып қалды. Нұр Отан партиясының қоғамдық саясат институты жақында зерттеу жүргізіп, қазақстандық азаматтық біртектілік туралы сұрақты көтерген болатын. Сұрау салынғандардың 70%-ы өздерін ең алдымен Қазақстан азаматтары етінде сезінетін алға тартты. Бұл жөнде бүгін орталық коммуникациялар қызметі брифингінде Мемлекеттік басқару академиясының профессоры Жаңылжан Жүнісова мәлімдеді. Оның айтуынша, бұл аса жоғары көрсеткіш, ал сауалнамаға қатысқандардың аз ғана пайызы өздерін ең алдымен мұсылман немесе православтық деп санайтын айтқан. Сауалнаманың мұндай нәтижесінің өзі елімізде қазақстандық азаматтық біртектілік айтарлықтай деңгейде қалыптасып қалғанын көрсетеді. Алайда бұл жеткілікті түрде ұзақ үдеріс. Билік, азаматтық қоғам мен сараптамалық қауымдастық және бұқаралық ақпарат құралдары тарапынан белгілі бір күш-жігерді қажет етеді.